Ертеде кең далада кішкентай ғана бір құмырсқа өмір сүріпті. Ол өте еңбекқор екен. Күн шыққаннан күн батқанға дейін тынын таппай дән жинап жүреді. Бір күні далада қатты жел соғыпты. Жел ысқырып, шөптерді еп, ағаштарды шайқапты. Құмырсқа қорқып кетіпті. «Әй, жел, неге сонша қатты соғасың? Менің жинаған дәндерімді ұшырып әкетпексің бе?» депті. Жел күліпті. «Мен күштімін, мен бәрін ұшыра аламын», деп ышқына соғыпты. Құмырсқа үндемепті. Ол жай ғана дәндерін інінің ішіне тереңірек таси беріпті. Жел бір күн соғыпты. 2 күн соғыпты. 3-ші күні шаршап, баяулапты. Ал құмырсқа болса, тынымсыз еңбегін тоқтатпапты. Күндердің бір күнінде қыс түсіпті. Дала аппақ қарға ораныпты. Жел суып, әлсіреп қалыпты. Құмырсқа інінде жылы отырып, жаз бойы жинаған дәнін жеп, аман-есен қыстан шығыпты. Сонда жел сыбырлапты. «Күш уақытша, ал еңбек мәңгі екен». Содан бері далада бір сөз қалған екен. Еңбек еткен ерінбейді, ерінбеген жерінбейді.